Канаданың Британдық Колумбия провинциясында шағын моторлы ұшақ апатқа ұшырап, екі адам қаза тапты. Жергілікті тасымал қауіпсіздігі кеңесінің мәліметі бойынша ұшақ Канаданың батысындағы Келоуна қаласынан Саскачеван провинциясына бағыт алған. Апатқа ұшыраған ұшақ қалдықтары Некасп елді мекенінің солтүстік шығысындағы таулы аймақтан табылған. Әзірге қайғылы жағдайға не себеп болғаны белгісіз. Оқиғаның мән-жайын арнайы мамандар анықтап жатыр. Оңтүстік Кореяда жалғыз палаталы заң шығарушы орган депутаттарын сайлау басталды. Мұнда барлығы 300 мандатқа 944 үміткер таласады. Олардың 253-і мажоритарлық сайлау принциптері бойынша, ал 47-сі пропорционалдық сайлау жүйесі бойынша халық қалаулысы атанады. Азаматтар өз таңдауын емін-еркін жасау үшін ел бойынша 13 мың сайлау бөлімшесі ұйымдастырылған. Сарапшылар 22-23 наурыздағы сауалнама бойынша бұл жолғы негізгі тартыс Сенури, Тобура және халық партияларының арасында өтетінін айтып отыр. Ал саясаттанушылар бұл науқанда да осыған дейін заң шығарушы органды басқарып келген Сенури партиясы жеңіске жетеді дейді. Айта кету керек, Оңтүстік Кореяда депутаттар 4 жыл мерзімге сайланады. Биылғы сайлау жалпы санақ бойынша 20-шы рет өткізіліп отыр. Осыған байланысты елде жұмыс күні бола тұра бір күнді жалпыұлттық демалыс күні деп жариялаған.